Аштықты да, соғысты да көрген шешен ингуштардың Павлодарда 7000-ға жуық өкілі тұрады. Олар 1944 жылы тарихи отандарынан ықтиярсыз көшіріліп, Қазақстанға бауыр басып қалды. Уақыттың ауырлығына қарамастан, қазақтар бізді құшақ жая қарсы алды деп еске алады Вайнахтар. Шешен ингуштарды тоталитарлық жүйе кезінде саяси қуғын сүргінге ұшыраған халықтардың бірі Қамзат Дәуірбеков 80-нен асқан қария. Павлодардағы шешен ингуштардың ақсақалдар алқасының төрағасы Қазақстанға 10 жасында келіпті. Еңбек ерте сейтті. Ауылдың да, қаланың да тұрмысын көрдің дейді ол. Қазақ ол жақсы қалған, бізге көп жақсы деді. 44-ті бар ғой, түгелді. Дәлме жоқ. Аш болдық қой. Айран береді. Құрт үйкөзі береді, құрт береді, ірімшек береді, нан азақ болып, бірақ нан берді. Сол кезде қазақ сияқты, бүгін Назарбаев осы бәрі істеп жатыр. Назарбаевқа рахмет, қазақтарға рахмет. Қамзат ақсақалдың немере шөберелері ұлттық жаңғыру мектебінде оқиды. Аталары сияқты қазақтың тілін, мәдениетін, дәстүрлерін білгілері келеді. Өйткені кіндік қаны тамған жер Вайнақ үшін қасиетті саналады. Любовь к той земле, на которой мы живем. Туған жерге деген сүйіспеншілік әр адамда болады. Шешен ингуш ұлты бұған қатты мән береді. Сондықтан біздің балалар Қазақстанды өз отаным деп санайды. Туған тілін, салт-дәстүрін қалай сыйласа, қазақ тілі мен қазақтардың әдет-ғұрпын солай құрметтейді. Оқу-тәрбие жұмыстарын осы бағытта жүргіземіз. Елбасының биылғы жолдауында 2015 жыл ассамблея жылы деп жарияланды. Бұл ретте Қамзат Дәуірбеков басқаратын шешен ингуш ақсақалдары жастарға қадау-қадау тапсырмалар жүктеді. Мәселен, мерекелі жылда кәсіпкер азаматтар берекелі істерімен танылуы керек. Ал көркемөнерпаздар ұжымдары сахнаға жекедара шықпай, түрлі ұлт өкілдерімен қол ұстаса өнер көрсеткендері абзал. Достық, татулықтың шынайылығы сонда білінеді. Не только вайнахи, не только чеченцы, ингуши, но и казахи, украинцы. Біздің бишілер мен вокалдық тобымызда қазақтар, украиндар, поляктар мен немістер де бар. Тіпті олар біздің өнерімізді ғана емес, тілімізді үйренгілер келеді. Сондықтан ассамблея жылына арналған шаралар кезінде біз түрлі ұлттардың өнерін көрсететін боламыз. Ұлт пен ұлт достығы ынтымақтастыққа бастайды деген ақсақалдарымыздың аманатын осылайша орындаймыз. Елдік мүдде мен этнос өкілдерінің тірлігі тоғысып, бірлігіміз жарасып жатқанының айғағы бұл. Болат Аманбаев, Виталий Галутин, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Павлодар.